Сәлеметсіздер ме, құрметті колледж студенттері! Өзін-өзі тану сабағына қош келдіңіздер! Сіздермен өзін-өзі тану пәнінің оқытушысы Нұрманова Ақтолқын Дарханқызы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – мінез құлықты тәрбиелеу. Құрметті студенттер, бүгінгі сабақ барысында мінез, көркем мінез, мінез құлықты тәрбиелеу ұғымдары туралы сөз ететін боламыз. Енді сіздерді бүгінгі сабағымыздың дәйек сөзімен танысуға шақырамын. Адамда жақсы қасиет болмаса, оған бақта, бақытта қонбайды. Жүсіп Баласағұн. Дәйек сөздің мағынасын қалай түсінесіздер? Ата-бабамыз жақсы мінез, жан сұлулығы деп бекер айтпаған. Қайырымдылық, адамгершілік, адалдық, өзгелерге жақсылық жасау, әркез сабырлы болу сияқты ізгі қасиеттерді бір сөзбен көркем мінез дейміз. Көркем мінез бақытқа бастайды. Жақсы мен жаманды ажырата біліп, сабырлық сақтау оңай емес. Мысалы, жомарттық кейде дарақылыққа, ысырапшылдыққа ұрындыруы мүмкін. Тым үнемшіл адам сараңдыққа бой алдыруы да ықтимал. Ержүректік, батырлық арнасынан асып, бірбетпейлікке, қатыгездікке ұласуы ғажап емес. Сондықтан олардың ара жігін ашып, ажырата білу қажет. Көркем мінез жан дүниенің тазалығына байланысты болады. Рухани әлемімізді, жан дүниемізді таза ұстап, ойымызды да, сөзімізді де, ісімізді де ізгілік жолына бағыттасақ, ол дағдыға айналып, көркем мінез қалыптасады. Енді, құрметті студенттер, сіздерді атаңызға айналған атымтай әңгімесімен танысуға шақырамын. Ертеде кедей кепшікке, жетім жесірге барынша көмек көрсетуімен, қайырымдылығымен аты шыққан атымтай деген кісі болған екен. Тұрмыстан қағажу көріп, киер киімге, ішер асқа жармай жүрген, жарлы жақыбайлардан барын аямай, риза етіп жіберетін көргеді. Сол себепті атымтай жомарт атанып, ел арасында атағы кең тарапты. Сол заманда тағы бір жомарт патша болған екен. Атымтайдың даңқы ел арасына тарағанына қызғанышпен қарайды. Қалай бұл менен асып кетеді, егер оның көзі жойылса, менің атым шықпағанда кімнің аты шығады деген ой жанын жегідей жейді. Ақыры атымтайды құртудың жолын іздестіріп, сол елдегі баугеспе біреуді шақыртып алады да жомартты өлтіруге тапсырады. Тапсырманы орындаса, қалағанның бәрін орындайтын, алтын, күмісті керегінше беретінін айтады. Әлгі баугеспе патшамен уағдаласып аттанып кетеді. Бірнеше күн жол жүріп, шаршап, шалдығып, іздеген ауылының шетіне кештете ілігеді. Отын шауып, әкеле жатқан адамға жолығып, сәлемдескен соң. Күн болса, кешкіріп қалды. Алыстан келе жатқан жолаушы едім. Бұл ауылда баратын танысым да жоқ дейді. Олай болса, біздің үйге жүр, асықпай, әбден тынығып, демал, деп жанағы отына келе жатқан адам үйіне ертіп келеді. Қонағы өте риза болып, үш күндей тынығып демалады. Отынын базарға сатып келген үй иесіне таңданып, бұл не деген ғажап деп ойлайды. Тұрмысы жақсы, байлығы жетеді, сөйте тұрып, әуреленіп, отын шауып, базарға сатып, несіне бенеттенеді екен, бірде қонағы сөздің реті келгенде. Байқаймын, тіршілігіңіз жаман емес сияқты, барлығы да жеткілікті, таршылық көретін жеріңіз жоқ. Несіне отын шауып сатып бенеттенесіз, жатпайсыз ба демалып, деп үй иесіне қарапты. Еңбекпен тауып ішкен асқа не жетсін, депті үй иесі. Отын дайындап, сатып, адал еңбек маңдай термен табылған қаржымен күнелтемін. Ал үйдегі жинаған қазына мүлік шаруашылығымды жетім жесір, кем кетік, шаршап шалдыққан адамтардың мұқтажын өтеуге, келімді кетімді қонақтарымды риза етуге атқаруға жұмсаймын. Қалағаның болса айт, қолыңнан қақпаймын, сағанда беремін. Үй иесінің сый құрметіне риза болған қонағы шаруамды бұл кісіден жасырмайын деген оймен. Рахмет сізге, еш нәрсе де алмаймын, келген шаруам
патшамыз, осы маңда Атымтай жомарт деген біреу бар, соның басына келсең, керегінше қазына алтын күміс аласың деген еді. Сол жомартты тауып, маған көрсетсеңіз болғаны, патшаның берген сыйының жартысын сізге берем дейді. Үй иесі, маған еш нәрсе керегі жоқ, оны тауып беру оңай деген кезде, Баугеспе әкесі базардан келгенде қуанып, екі езуі екі құлағына жетеді. Бәрібір табысымның жартысы сіздігі деген деп қалады. Енді Атымтайды іздеп жолға шықпақ болған кезде, үй иесі сабырмен. Сенің іздеп жүрген Атымтай жомартың менмін. Құлдығыңа әзірмін, патшаңды риза ет те, сыйлығыңдал, деп қонағына басын тосады. Сасып қалған қонағы шошынып, қойыңыз, бұл неткеніңіз, япырмай қандай мәрт адам едіңіз, айып етпе, деп кешірім сұрап елге қайтып кетеді. Оралысымен патшаның алдына келіп, болған жайтты бастан аяқ баяндайды. Сонда патша, бұл не деген ғажап жан, адам, мал мүлікке, дүниеге жомарт болушы еді. Атымтай, өз жанына да жомарт, сірә мұнымен таласуға болмас деген екен. Енді студенттер, экрандағы мына сұрақтарға жауап беріп көріңіздер. Атымтайды жомарт еткен қандай қасиеттері? Қалай ойлайсыздар, патшаны жаман әрекетке не итермеледі? Адамның көркем мінезі не себепті айналасын өзгерте алады? Өзіңізге көркем мінезіңізді көмектескен кездері болды ма? Әңгімелеп беріңіз. Осы сұрақтарға жауап іздеп, топтарыңызбен талқылаңыздар. Қымбатты студенттер, ендігі кезекті шығармашылық жұмысқа берейік. Тапсырмаларды орындай отырып, сіздер бүгінгі тақырып бойынша түсініктеріңізді кеңейтесіздер. Бірінші тапсырма, төменде берілген қанатты сөздерді оқып, қорытынды жасаңыздар, көркем мінезге анықтама беріңіздер. Екінші тапсырма, төменде берілген сөздер мен сөз тіркестерін пайдаланып, көркем мінезге сипаттама беріңіздер. Олай болса, студенттер, үй тапсырмасын дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Мәтінді оқып, нақыл сөз түрінде тұжырымдаңыздар. Бүгінгі алған білімдеріңізді, жақсы қасиеттерді өмірде қолданады деп сенім білдіремін. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.